Мемлекет басшысы жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасын қабылдады. Асхат Жұмағали 2022 жылдан бері квази мемлекеттік сектордан 2,2 миллиард доллар көлемінде мүлік түріндегі активтер мен қаржының мемлекетке қайтарылғанын мәлімдеді. 1700-ге жуық қылмыстың ішінде аса ірі эпизодтар мен тұлғалар бар. Атап айтқанда жұртқа роб деген атаумен белгілі ÖKM операторына қатысты істер бойынша Қостанай және Қарағанды облыстарындағы жалпы құны 20 миллиард теңгеге жуық екі зауыт мемлекет меншігіне қайтарылды. Сондай-ақ Қайрат Сатыбалдыұлына қатысты тергеу амалдары аясында осы ақпан айында тағы 82 миллиард 600 миллион теңге бюджетке және Қосшы қаласындағы 942 гектар жер телімі мемлекетке қайтарылды. Ал өткен жылы жемқорлықпен байланысты 1692 қылмыс тіркеліп, 1324 адам жауапқа тартылған, олардың 161-і басшы лауазымдағы тұлға. СК фармация жұмысын тексергенде медициналық препараттар мен жабдықтарды сатып алуда жемқорлыққа күмән туған. Сондай-ақ әлеуметтік маңызы бар объектілерді тексеру кезінде 32 ғимарат пен нысанның құрылысында ақша жымқырылғаны әшкереленген. Ал сыбайлас жемқорлыққа қарсы волонтерлік жобасы аясында волонтерлер сомасы 2 миллиард теңгеден асатын тауар мен қызмет бағасының көтерілуіне жол бермеген. 10 мыңға жуық азаматқа тегін құқықтық көмек көрсетілген, 10 мыңға адамға құқықтық көмек және қабылданған кешенді шаралардың нәтижесінде еліміз 2023 жыл қорытындысы бойынша сыбайлас жемқорлықты қабылдау индексі рейтингінде 8 сатыға көтеріліп, 180 елдің арасында 93-ші орынға тұрақтаған. Өз кезегінде Қасым Жомарт Тоқаев сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылдарды және алдын алу шараларын күшейтуге бағытталған жүйелі жұмыстарды жалғастыру жөнінде бірқатар нақты тапсырма берді.